Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Талшын KZ арнасы. И, короче, достар, біз анау ініммен бірге, өзім інім, туған ініммен бірге фабрикаға түсіп, топ бір алу жайлы видео түсірген болатын. Сол видеоны көріп кетіңіздер. Ал міне, рейтинг қойған болатынбыз, екеуміз дуо ойнаған болатынбыз, достар. Топ бір алдық па, алмадық па, соны көріп кетіңіздер. Ал кеттік, видеоны бастаймыз. И, достар, короче, енді видеоролик басталды. Ініммен бірге факторияға түсіп, топ бір алдым ғой. Інім, амандасып қой. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Жико. Осы видеоға 50 лайк, 40 лайкқа дейін жеткізсін. Иә, достар, сол 50-40 лайкқа жетін жеткізсеңіздер. Енді факторияға түсіп жатырық. Фактория ма еді, қандай аты, а? Фактори, фактори, фактори аты. Қандай? Фактори. Факторияға түсіп жатырық енді. Ема, неше адам келіп жатыр, ё-моё! Так, ема, неше адам келіп жатыр, ема! Осы шет жағына түсеміз, короче, достар. Тактика бар бізде, короче. Ана адамдар, короче, төліп жатқан пайдаланамыз да, енді соны өлтіріп кетеміз, әйтпесе без шанс қой, достар, бізге. Аналар өздері келіп жатыр, мына жерде тығылып тұрайық. Арт жақтан біреу бар ма? Ё-моё, мына пәсте екен ғой. Ох, подожди, сен мына жақ төбеге шығып алдың, қазір өлемін ғой мен. Айттым ғой, ё-моё, өлемін. Ана екеуі маған жабысып жатыр. Мә, неше адам жүр мына жақта? Қашып қашып тұрамыз пока что. Аналар, ема, мына жерде не болған өзі? Так, так, біреуін жатқыздым дейін, біреуін жатқыздым. Мына жерде біреу тұр. Ал, дейін, маған жүгір. Тағы біреу тұр ма? Адам бар ма сол? Өлтірдім екі адам, бір адам өлтірдім. Гроза біреу берейін ма? Гроза бар менде. Достар, көрдіңдер ма? Өйстіп ойнау керек қой. Көп құтырған бір жылайды, короче. Енді құтырмай тұрайық. Ана пәстегі адамдар не істеп жүр дейін? Сен арғы беттен атшы lan. Мына жақта болсаң, мен атамын. А, бір адам өлтірген сияқты едім ғой мен, е. Сен де бір килл ма сен? Атсай. Мына біреу сияқты ғой, ә. Мен ананы дұрыстап көре алмай жатырмын. Ана, сен ар жақтан тұр, мен атамын. Давай, қазір сөйтеміз. Не, тығылып қалды ғой. Атсай. Бір адам келіп жатыр. Мә, ана не істеп жатыр? Ё-моё, факторияға түсіп, топ бір ғой, короче, мынау, достар. Ема, АВМ-мен қаяқтан атып тағы? Ар жақта. Ана кәне? Зин? Зико деген ғой, Зико. Шын аты Зин енді, достар. Қашып кетті ма анау? Машинамен неше адам жүр мына жақта? Ема, атыс кетіп жатыр, достар. Қаяқта кетіп жатыр? Зико, сен мына давай, мына жерге тұр сен мен. Сен мына жерге тұр да атыс. Керек па, атыса аласың ба? Давай, шықсай. Ешкім көрінбейді. Шықтың ба өзі? А, болды онда, ешкім көрінбесе. Так, бас мына жақты көрейік енді. Мына жақта бағана адамдар не істеп жатыр екен? Пәске түсіп кетті, әлі біреу өлтіріп тастады. Біреу өлтіріп тастады ма? Мә, енді өйстіп тұра тұрамыз. Пәсте адам миллион әлі, достар. Так, броням онша емес, нормально, достар, бірақ андай сынып қапты броням. Аптечка бар ма? Аптечка үшеу бар. Мына жерде адамдар бар ма өзі? Жоқ қой жай. Ё-моё, шет жақ басып кетті, достар, ренжімеңдер. Сенде не өзі, қандай мылтық бар? Гроза ма? Карак пен гроза ғой, иә? Мына жерде не жатыр? 4 икс прицел бар менде. Зин, сен мына жерге неғып көрші, шығып көрейінші мен. Мен шыға алмай құлап түспейін тағы ма? Ой, ё-моё. Прицелмен алса. Вот, короче, шықтым. Мына жақтарды көрейік, адамдар бар ма екен, жоқ па екен. Мына жерде бөшке тұр, ё-моё, достар. И, короче, достар, бар адам, ё-моё, көрдіңіздер ма? Ана адам қалай оттяжкамен өлтірген? Жүгіріп келіп жатыр, мынаның үстінде болған ғой, значит, анау. Сенде ма? Кәне, адам бар ма, не? Давай, Зейін. Бля, мал. Атсай да, мына жерде тұр ғой. Қазір мына жақпен бүйтіп айналып келейін. Давай, жетіп жатыр ғой, бол. Ұзақтан ату керек. Атын, үшеу атын. Ё-моё. 3 килл жасап алғансың ғой, достар, қарап отыр. Мынаның төбесінде отыр екен ғой тағы. Ема, біз смело жүрік қой, достар, прикинь. А, луттар жоқ қой, а? Алып қосайын ба дейін? Ема, біз, прикинь, смело жүрік қой, ема. Шошып кеттім. Мына жердегі аптечканы көздеп отыр, просто охренеть болды. Без скин ғой еще, қарасаңдаршы, скин жоқ вообще. Мә. Так, енді мына жерде қызықтар. Тағы біреуді ат шықпасын дейін, мына төбесінен. А, ё-моё, шошып кеттім ғой мен көріп бағана. Так, тағы бір зона кішірейіп бастап жатыр, достар. Енді зона екен, көрейік. Нормально болып қалыпты зона. Авиапосылка бар, достар, еще зейінде. Бір жақын атысатын қару керек, достар, бізге енді. Ближний демейді, ближний дейін бе еді, дальний дейтін, дальний дейтін бе еді, не дейтін еді, Зико? Ближний керек, ближний, ближний. Так, енді мына жерде луттар дым қалдырмапты. ЮМП, двухсотка сондайлар болса зың кететін еді, Зейін. Ема, ана авиапосылканы қарасаң, мына шет жақта ғой, бізге тастап кетсе, хотя бы қасымызға тастап кетсе ғой. Не болды? Ох, бада. Мына астына тұрып алсақ ешнәрсе қалмайтын шығар, ә? По идее, ешнәрсе қалмайды, осының астына тұрып алсақ. Мә, зона күшті жатқан кезде шығады ғой, өйстіп мешать етіп бізге, ема. Қазір осы данжер біткен соң пәске түсеміз, достар, біз зона кішірейіп жатыр, әйтпесе өліп қаламыз. Рейтинг ойнады, достар, міне рейтинг көтеріп кетейін, көрсетіп кетейін. Рейтинг, игра на рейтинг деп тұр. Так, енді пинг нормально. Сол, в общем, достар, қызық болып жатыр видео. Ана тіркеліп лайк басып кетіңіздер, достар. Негізі отрядпен түсемін деген болатын, достар. Неге? Өліп қалмайық, е. Түсе берсе болды, онда кеттік. Давай, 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 давай. О, зықш. Мә, хпым кетті ғой. Летающий бар ма сенде? Мен алып қосып алдым. Достар, енді осылай зонада кетіп жатырық біз. Видео ұзақ болып кететін сияқты, достар, енді кеттік. Оны не қылмай ақ қой пока что. Адам жүр, Зейін. Е. Абайла, Зейін, абай. Достар, короче, мына жерде бір адам өлтірдім енді. Давай еттің ба? Бір өзім екен? Досы болды ма? Авиам алдың ба? Қақта сен дос, түсе берсем бола ма мен? Пәсінде отыр ма досы? Жайлап пәске түсіп, лутать етіп алайын мынаны. Жатып, жатып лутать етіп алайын. Ё-моё, жатмайды екен. О, стенка тола ғой, М40, ема. Сен АК керек па саған? Ё-моё, адам жүр ғой. Стенка тола, зейін, керек болса ал. Менде 3 стенка бар, 3 стенка бар. Короче, достар, енді біздің қасымызға дирижабль түсті. И қастарымызда бір адам да жүр. Зейін оны лутать етуге барып жатыр. Енді зона бізде екен, достар, тағы. Біз санамағанда 5 адам қапты, достар. Винчестер алып келдің ба? Ема, атып отыр ғой саған. Алып қосайын ба? Стенка, стенка бар ма екен ода? Бір, екі стенка бар маған. Бір стенка да жете берді. Қандай оружие бар ма екен өзі іште? МК, МК. Көрмедің ба? Зона бізде ғой, а? Мына жаққа жайлап жақындаймыз ба дейін? Ай, сен бір үсті қарай жүр. Адам жоқ қой, қақты. Ешкі адам ма? Міне, басқа жақтарда та, басқа жақтарда да бар шығар, ә? Басқа атып жатыр анау. И достар, короче, маған звондап қалды, ренжімейсіздер, енді мына жерде бір адам жүр. Зейін, давай. Қыпсас, қыпсас. Ема, Зейін, тығыл. Тығыл, тығыл, Зейін. Тығылсай. Бір адам өлтіремін деп өліп кетейін дедік қой, достар, көрдіңдер ма? Маған звондап қалды осындай кезде, ема. Зин, абайла. Бес адам қалды, достар, енді. Топ бірге ойнап тастайық, Зико. Төбеде ма? Красавчик, Зин, красавчик. Өлтірдің ба? Молодец. Бір адам, Зин, бір адам. Қыпсаз, өлтірдің ба? Молодец, Зин, молодец, красавчик. Ата бер, мен әзір лутать етіп алайын. МК бар ма, МК? МК жоқ қой, ема. 4 х. Ема, жабайымыз ғой, достар, дым көрмегенбіз ғой. Жайлап жүреміз онда. Броням сынып кеткен полный мен. Зин. Ема, төбеден ата тұр ғой. Зин, абайла, Зин. Қақта ата тұр, белгісіз. Аптечка қолданба, Зин. Бір-ақ адам қалды, Зин, ол. Топ бір біздікі пока. Ей, тоқтап тұр, Зин. Ол жақта ма? Ана туған. Кан. Таста. Анау тас сияқты біреуді. Мынау ма? Анау ма, анау? Е, көрдім. Мен, достар, қолым бәрі ұйып қалды, прикинь. Қазір барам. Сен қазір сен. Ей, 40 қыпысындай алдым, Зин. Қазір өзі түседі, пока что, Зин. Үйтпе, Зин, наш кестен, а, сүй. Қазір өзі түседі, Зин. Арт жақты мен қоршаймын. Ау, келіп жатыр. Зин, давай, Зин. Зин, Зин, ей, Зин! О, красавчик, достар. Топ бір ал, е, бой, көтер енді мен. И, достар, короче, енді фабрикаға түсіп, факторияға деген ғой, факторияға түсіп, енді топ бір алып тастақ, достар. Осындай видео жиі шығып тұрған қаласаңыздар, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал, достар, видео ұнаған болса, пока-пока, чау. Келесі видеода кездескенше.